Ассаламу алейкум, армағазақ каналымызға қош келдіңіз. Зейнеткерлер үшін жаман жаңалық. Видеоролик турсында толырақ мәліметке ие болды қаласаңыз, видеода мендегі бір ғана лайк және подписать етімелерін. Баса кетуді ұмытпаң, әрбір басқан лайгын үшін Кабатолла қабырғасын ұстау сізге нәсіп етсін, ал онда біз бастадық. Зейнеткерлерді қорқытып, тонап кеткен үш ер адам ұсталды. Төле би аудандық полиция бөліміне жалғыз басы зейнеткер тұрғын әйел арызданды. Оның айтуынша, түнгі уақытта белгісіз үш ер адам оның терезесін бұзып, боса көкпеп кірді. Сол жатқан бөлмесінен алтын бұйымдар мен екі ұялы телефонын, банк карточкаларын шұқырап кеткен. Және полиция атқаратын фактілер Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің 191-ші бабы, тонау бабы бойынша тіркеуге алынды. Тәртіп сақтаушылардың аталған хабарнама алынған бойда күдіктілердің жеке басын анықтауға бағытталған қажетті шараларды қабылдап, жедел іздестіру жұмыстарын жүргізді. Тұрғындардан сұрастырылып, жаңа аумақтағы бейтаныс бейне бақылау камералары мақұят тексерілді. Нәтижеде полициялар күдіктілерді қолға түсірді. Олар жұмыссыз бұрын сотты болған жергеген тұрғындар болып шықты. Атталғандай олар алда алған телефоны менен алтындарды сатып, қаражатын бас пайдалары үшін қаражаттып жіберген. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеу тексеру амалдары жүргізілуде. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз. Сау саламат болыңыз.